Айналайын, сен де осындай той көр. Келін алып, келіндер қошқардай ұл туып, сол ұлдар аттың жалын тартып мінген кезде құда қаласа бір күндік той көруді Алла нәсіп етсін. О, Шера палуанға тиді ғой көкпар. Шера палуан, ат жетектемейміз, ат жетектемейміз. Не болды? Абайлаңдар, ей, балдар байқаңдар. Шера палуанға тиді көкпар, ат жетектемейміз. Наймаш атамыздың немересі, Құралбек ағамыздың үлкен ұлы, Шера палуанға тиді көкпар. Шера палуан бекем бол. Шер, ей, атты жетектеме, Мақсұт, ей. Мақсұт, атты жетектеме. Ей, Мақсұт, қызыл аласың, ей. Аттың шылауын ұстамаңдар, аттың шылауын. Палуанның тақымынан түсті көкпар. Сағи палуан бекем бол. Сағи палуан бекем бол. Тойхананың палуаны, міне 96-лардың палуаны. Нұридин Рахметті ағамыздың кенже ұлы Сағи палуанға тиді. Мына Сәуірдің аты ма деймін де, алыстан қарап солай деп тұрмын ғой мен мынаны. Менің тамырым Сәуірдің атына тиді көкпар. Еш жолы ашылмай жүрген ат бұл. Бір салым салдыңыздар сен мынаған, ей. Қап болмады, ағана кетті бұл. Көк Сұлтан атты аты бүгінгі тойдағы екінші жалау салымы Көк Сұлтанның. Көк Сұлтанның бүгінгі тойдағы екінші жалау салымы. Нұрлан ініміздің баптауындағы Көк Сұлтан атты Сапарбай көкеміздің атыменен кезекті салымды. Нұрқастың баласы ма бұл? Әбілқастың баласы, Әбілқас ініміздің баласы Тайсын палуан тастады. Міне көпшілік ат мінген ағайындар Тайсын деп танып жүрген жас палуан. Бәрекелді, құтты болсын. Тайсын палуан, Тайсын шын атың кім сенің? Нұрболат палуан, міне бәрекелді. Міне сауымың құтты болсын, Нұрболатжан, бәрекелді. Тайсын, құда қаласа Алла аумат берсін палуан. Міне ерекше айдап келіп тастадың, молодец. Сапарбай көкеміздің Көк Сұлтан атты атыменен кезекті салымды Әбілқасым ініміздің баласы Нұрболат палуан тастады. По кличке Тайсон, бәрекелді. Жинап таста. Нұрлан, таста сүйерге. Түссе еңкей, бәрекелді, 2000 теңге. Ат пен палуанға 2000 теңге, бәрекелді, құтты болсын. Ат пен палуанға 2000 теңге. Ат палуан, міне Мұрат палуан көтерді. Ене қасқаға тиді көкпар. Ене қасқаға тиді көкпар. Мұрат атты ұстаулап айда енді сүйерден. Ене қасқаға тиді көкпар. Ат жетектемейміз. Атты қамшылауға рұқсат. Көкпарды Бөгенбай. Ат, Бөгенбай палуанға ауысты көкпар. Сұрап алды ма, тартып алды ма? Нұрмырза атасының, Нұрмырза атасының сары атыменен Бөгенбай палуан басты көкпарды. Бөгенбай палуан бекем бол енді сүйердің атты қайыр. Бөгенбай палуан, Бөгенбай палуан басты көкпарды. Жабыл спортсменге, тренерге жабыл, тренерге. Бөгенбай палуан. Жақын жерде, қамшы, атты қамшылап айда. Ай, кірді ау деп тастады ма? Азон хабарын айт салынған болса. Жирен қасқа ат қой, білмеймін. Салым, салымды ұқсайды ғой мына елдің бәрі бері қарап қайтты міне. Баптап жүрген жирен қасқа атпенен тастады, бәрекелді. Жирен қасқа атпенен тастады. Мынау қайсы ат еді? Таста. Әпер ана кімге? Ықыласқа жер жүріп барды? Ғани ма мынау? Ғани, Ғани. Бер, Ықыласқа берші. Ықыласқа бер көп барды. Е, сол жақта тұра беріңдер, бері қарап шабасыңдар. Ықылас, тоқта, басты түспесең, ана, ей. Е, басты түспесейші мына, ей. Ал, Ықылас. Бақтияр кел, бәрекелді. Ағасы Олжас баптап шаптырып жүрген жирен қасқа. Құнан ба, дөнен ба бұл? Жас мал, бәрекелді. Міне жиырманың құлыны екен, міне атыңда салымы, өзіңде салымы 2000 теңге. Аттың атын айтып қой. Аттың аты қандай? Бәрекелді. Жаңа ат, құда қаласа салым сала берсе, ат қойыла береді ғой. Ат соған лайықты қызмет істесе, міне ықылас, бір салым сенікі. Бәрекелді. Жарытпайсың, айттым мен саған, апара алмайсың дедім. Ой деп қоймайсың. Ат емес, саған сен салдырмасын, атың барған да жоқ қой, бәрекелді. Айтады, салым құтты болсын. Бәрекелді, Бақтыоры дейді аттың аты. Бер әкеңдер көкпарды. Еңке, шера үстінде тұрсың ғой, қашан енді? Шера қашан енді? Ой, мына шераң мазасы жоқ қой, қашан енді? Нұрлыға қақ атты салды. Бер жақта 53-пен келіп тұрсың үстіне. Әй, Мақсұт, өтіп кеттің. Таста Сарсаяннан. Кім көтерді? Мұрат көтерді ма деймін? Жерде ме әлі? Көкпар жерде. Қайратқа Мамыржан қақшылауды. Мамыржан алдырмады көкпарды. Жоқ, қалды көкпар қайтқан жерде. Мақсұт тұрсың ғой үстінде. Қашан? Тоқта, тоқта, таста көкпар жерге. Таста көкпар жерге. Көкпарды таста жерге. Қайсысына ұстап тұрған? Еңкей! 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 Қайратқа мына ақырының алды жігіттер. Ақырының алды. 2000 теңге салмақ деп алған. Нұршер! Аток асыра аяқты. Аток асыра аяқты. Мынау атын жіберсеңдер сен. Атын жібер, атын жібер. Атын жібер, аток. Ап, палуан міне, ап, міне Жұманға, жабыл Жұманға. Жабыл Жұманға. Жібер, жібер, атты жылай жібер. Нүканың 18 торысына тиді көкпар, қайшылы. Қайшылы. Ағаның өзі 2000 теңге. Қайшылы. Арғын атамыздың баласы Нұрғали байбатшаның 18 торысына көкпар тиді. 18 торы. Бөбекжүлі Жаңбырбай ақсақалдың жылқысынан шыққан Әбіштің Байтөбелінің бел баласы 18 торыға тиді көкпар. Өтіп кетті үстіне, өтіп кетті, қайтып айналып келді. Көкпар тағы жанынан өтіп кетті әні. Жанынан өтіп кетті көкпар мәренің. Жұман палуан Бекенбай Досхан ініміздің атыменен кезекті салымды Набидин палуан бастады. Бәрекелді, Наби палуанның бүгінгі тойдағы екінші жалау салымы. Ақырын атаймыз жігіттер, ақырын. Бола ма? Жолда, жолда, арқаларға байқаңдар. Наби палуан бастады, бәрекелді. Астындағы ат Аширы Бауыржан ініміздің баптауындағы. Міне құтты болсын. Кім бар мына жерде? Бауыржан не еді аттың аты? Сұңқар атты атыменен. Сұңқар атты атыменен кезекті салымды Наби палуан тастады. Мына жинап тастаңыздар енді ақырғы салым орта буындардың. Осыдан кейін 96-ларға бір пар салым атаймыз бару келуіне. Одан кейін той белгілейміз. Той алатын кім бар мына жерде? Міне көкпар жерде өгіз өлді, ортаңғы буын. 3000 теңге, 1500 теңге палуанға, 1500 теңге ат баққан азаматқа. Ерхан мына өз басына жүрмей жатыр ма әлі? Ана алдын жет, андай қылсай, астынан екінің астынан ұрсай. Көкпар жерде. Көкпар жерде көтеріліп жатыр. Ұмытпа, мына көтерілген жерге атты қатты салып барсаң аласың. Көтер, міне ат, міне Мақсұт көтерді көкпар. Қара Мамыржанға. Мамыржан атты қой бер жібер, Мамыржан атты қой бер, жетектеме, жетектеме, жібер, жібер. Жібер, жібер атты, Мамыржан жібер. Қарататын болсаң, сол жерден қарат, ары кетпестен. Міне Мамыржан өзінің жирен құлағыменен басы көкпарды. Лашын аттың баласы 21-ші жылғы төл бұл, міне Құдай қаласа. Мамыржанға тиді ме? Айда енді ат сері қамшы беріп айда Мамыржан палуан. Жиенге көкпар дейді, жиенге. Мамыржан палуан Нышанбай қажы ақсақалдың, Нышанбай қажы ақсақалдың кенже ұлы Мамыржан жиенге тиді көкпар. Мамыржан жиен Бекенбай. Мамыржан палуан бекем бол. Жаның ашыса, көкпарын тарт, тақымы бекиді. Тарт бетіне қарамай. Ертеңгі болатын үлкен көкпарлардың дайындығы. Сол көкпарларда міне атты айдауды, көкпарды басқан бала ұзақ уақыт басып отыруды, тақымында ұстап отыруды үйренсін деген ниетпен беріліп атқан көкпар бұл. Бұл тігіліп атқан мына азын аулақ салым, бұл ешкімге дүние болмайды. Мақсат осы елден аттарды, сол соған лайықты балдарды шығару мақсат. Кезекті салымды міне өгіз өлдіні, өгіз өлді салымды. Тимей ақ қойшы бала, жата берсін. Дани палуан бастады, бәрекелді. Жантөре хантөрелердің баптауындағы Айтулы Нарғасқа атты атпенен Бақтияр ағамыздың баласы 93-тердің палуаны Дани палуан бастады, бәрекелді. Дани, иық жақсы ма? Молодец. Баяғыда бір тойда қаһар келіп, бір иығын байлап алып шауып еді, қаһардан зор болдың ғой сен, не деген додада. Кел міне, атың саған құтты болсын балам. 1,5 мың теңге сенікі, 1,5 теңге. Енді білмеймін, 2000 теңге атты палуанға. 2000 теңге атты палуанға қайта берсін. Болды, қайта бер. Көкпар көтерілді. Ерсұлтан палуан, келді бір екі палуанның. Ерсұлтан палуанның, Ерсұлтан бедей. Ерсұлтан палуанның тақымында кетті көкпар. Ерсұлтан палуан бекем бол. Ерсұлтан палуан бекем бол. Исаев, Қуаныш ақсақалдың немересі. Ержан, жетектеме, жетектеме, атты жетектеме. Атты жетектеме. Мынау Нұрлан, атты жетектеме. Ержантай палуанның жиені Исаев, Қуаныш ақсақалдың немересі Ерсұлтан палуанның тақымына түсті көкпар. Міне Ерсұлтан да тәртіп сақта, бағаналы бері дәу орта буынның көкпарын шаппады бұл. Кешегі тойда салым саған жігіт бұл, кешегі дәу тойда. Ой, Атақ палуан, айналайын палуан айда. Ап палуан міне, өзі палуан, өзі тойбасшы, өзі блогер. Тағы несі бар еді, бұл ана бір несі бар, жүргізетін андайы бар еді ғой. Ер жігітте 8 өнерге аз деген міне, 8 қырлы бір сырлы азамат. Атақ палуан басып көкпарды. Міне палуан, айда қамшылап. Айда, айда міне, бардың. Бардың, тастасаң есеп. Тастасаң есеп, тастай алмай өтіп кетті ау мынау үстінен. Бердің бақтап жүрген атыменен. Лашынның бел баласы. Лашынның бел баласы. Нышанбай қажының балдары шаптырған. Лашынның бел баласы. 19-дың төлі міне, бәрекелді. Атақ палуан бөлексің, молодец, міне құтты болсын. Бәрекелді, құтты болсын. Бәрекелді. Бәрекелді. Міне Пахрудин, Камалдин, Бегалдин інілеріміздің, мына Татай ақсақалдың немерелерінен сатып алынған қомақты ақшаға, құлынында бір аттың ақшасына алынған мини лашын, бәрекелді. Екеу! Екеу! Көкпар көтерілді міне. Нұршор Нұрғали байбатшаның торайғыры Атабаев Сапар көкеміздің сарайғыры басты көкпарды. Мықты бол! Жұман палуан мықты бол! Жұман палуан мықты бол! Нұрғали, Қайшылы Нұрғали мырзаның 18 атты атыменен Әбіш палуанның Байтөбелінің бел баласы Бөгеншілі Жаңбырбай ақсақалдың жылқысынан шыққан құнанында 1 800 000 теңгеге алынған 18 торы атпенен көкпарды Жұман палуан басып жүр, бәрекелді. Жұман палуан Бекенбол, Жұман палуан Бекенбол. А, Сағындыққа тиді көкпар. Жабыл, дәуге, жабыл, қарама. Е, қарама оны. Ағаң болса, үйіңе апарып шай бересің. Тарт бетіне қарамастан. Сағындық палуанға тиді көкпар. Тарт, тарт. Махмұдуға барып тартпадыңыз да сізге, сізге болатын еді. Көкпарда мынау жантөрелерден 8 миллионға алынған атыменен Сағындық палуан басып жүр көкпарды. Ұста жерден, ұста жерден көкпарды. А, міне, көкпар қолға шықты кермеге. Тарт бетіне қарамастан. Палуанның тақымына түсті көкпар. Турала палуан, Турала палуан, Бәйдібек палуанның ағасы. Нұрболат палуан, Турала, Турала. Нұрболат палуан Бекенбол, той егесі, 96-лардың палуаны. 96-лардың палуаны. Қалқ алдына, тарт көкпарды. Кешегі тойда Әбілқасым бауырымыздың тойының. Е, жетектеме, Мақсұт, жетектеме. Мақсұт, жетектеме. Әбілқасым бауырымыздың тойының өгіз өлдінің алды бір өгізге салым саған палуан бұл. Аямай тартыңдар палуанды. Үшінші жанау салымды. Астындағы ат Бақтияр ағамыздың атыменен тастады, бәрекелді. Бақай ағамыздың атыменен келесі кезекті салымды Жан Серік палуан тастады. 2000 теңгелік салым. Ат пен палуанға 2000 теңге, 1000 теңгесі палуанға, 1000 теңгесі ат баққан азаматқа. Міне, Жан Серік, құтты болсын, бәрекелді. Салымның, тойдың үлкен кішісі болмайды, міне. Бәрекелді, құтты болсын салымдар. Өгіз өлілер нәсіп болсын. Поход! Поход! Көкпар көтеріліп келе жатыр. Көкпар көтеріліп келе жатыр. О, міне, Жетісайдан келген Қонай мырзаның атыменен 444, 444 есеп салым. Еңкеймеңіздер. Бекарыс. Бекарыс палуан, Бекарыс палуан, келін, келін. Қонай мырзаның, кәсіпкер, іскер азамат Қонай мырзаның 444 атты атыменен келін. Кристалл, Кристалл, еңкей, Кристалл атты атыменен, Кристалл атты атыменен. Бекарыс палуан тастады, келін. Бауыржан, салым бердіңіздер ме жаңағы? Той ағаны, Бауыржан, келіп салымдарын алыңдар. Еңкей. Айбек. Айбек палуанның тақымында кетті көкпар. Бауыржан, міне, салымдарың құтты болсын. Ана Махмұт көкеме өзі. Қуырдағы ертең. Қуырдағы ертең. Ертең группаға шығып, мына WhatsApp группаға шығып, хабарлап айтады өздері қай жерге баратындарыңды. Құдай қаласа, тойларың құтты болсын. О, қолдаға, ассалаумағалейкум, аттың салым беріңдер жаңа, кән. Қолдаға, ассалаумағалейкум. Ой, шақырып келтіре алмаймыз ғой, не ол? Ат салмаса Аттың келмейді. салымы. Микрофонды беріңдер. Тойдан құтты бола берсін, құдай қаласа. Той той бола берсін. Әмин. Бәрекелді, Аллаху акбар, міне. Қонеке, мына тойдан тобықтай. Орамал тон болмайды, жолы болады деген, міне. Кәсіпкер, іскер азамат Қонай мырзаның Кристалл 444 атты аты. Қазір Бекарыс палуан тастады, міне, сол азаматтың ақ батасын алды, құтты болсын. Салымдар. Түймехан палуанның тақымында кетті. Дракон бей. Драконға тиді көкпар. Дұрыс па мынау? Рамазанның драконы ма? Рамазан аты. Соның аты. Көкпар көтеріліп кетті. Түймехан палуанның тақымында кетті көкпар. Түймехан палуан Бекенбол. Түймехан палуан Бекенбол. Шылаудыға ұрмайды, Даватқұл ортаны бұзып өтеді. Түймехан палуан Бекенбол. 94-тердің палуаны. Рахметтік Сайфуллин ағамыздың баласы. Түймехан палуанның тақымынан түсті көкпар. Тартып алсын деп жатқан жоқ қой. Түймехан беймарал айдап барады ғой. Ай, қамшы беріп айда. Еңкеймеңіздер, еңкейме, еңкейме, салым беріп алайық. Еңкейме. Соның үстінде тұр, жылжыма. Түймехан сен ба? Бәрекелді палуан, 94-тердің палуаны. Кебеқа палуан тастады. Астындағы Бөбет Білияс көкеміздің дракон атты атыменен. Мына ақша жыртып қалды мына неге? Мына ауыстырамыз. Еңкей! Еңкей! Көкпар жерде. Мына аттың салымын кім алады, драконның салымын? Бауыржан кел, мына аттың салымы құтты болсын, бәрекелді. Косымсот па, басқа ма бұл? Косымсот деген айып дейсің. Көкпар көтерілді. Мына көкпар палуан басы көкпарды. Нұршер палуан. Нұршер палуан. Сахел ағасының атыменен міне торы атпенен басы көкпарды. Атор палуан Құдай қаласа екінші жанау салым осыны жеткізсе. Міне қолды көтерді, көкпарды тастады, салым есеп. Міне осы өңірдің, осы екі таудың арасының заманында бас палуаны болған Тұтамғалы Есеналы палуанның қызынан туған немересі. Бәрекелді міне. Нұршер палуан тастады, бәрекелді Әумет палуан. Аттың салымын алыңыздар келіп. Аттың аты не еді балам? Жұлдыз торы, Жұлдыз торы, Жүнісіп Сакен. Жүнісіп Сакен ініміздің Жұлдыз торы атты атыменен Нұршеров палуан тастады, бәрекелді. Бүгін міне Нұршеров палуан екі жанау салым салып, палуандардың көшін басады. Арай дей бер, арай дей бер. Еңкей! Хантөре палуан көтеріп жатыр көкпарды. Хантөре палуан көтеріп жатыр көкпарды. Міне, бұл да бір құшқы атқа мінген екен ғой, бұл кімнің аты бұл? Өңшең ұшқыр аттарды мініп алыпты ғой мынаның бәрі. Жабыл алдынан қауып ал. Хантөре палуанның тағымында кетті көкпар. Хантөре палуанның тағымында кетті. Сержан аты ғой, Сержан Месси. Көкпарды Хантөре палуан. Сержан Месси. Сержан мырзаның, Сержан ініміздің Месси атты атыменен, Месси атты атпенен басы көкпарды. Жануар бұл атты Ақбөрінің тұқымы міне. Исақ көкемізде көк аттың баласы. Хантөре палуан қайтып айналып кіресің. Қайтып айналып кіресің. Месси. Өзі 4 салым қалды, 2 пар болады сол. Үшеуі жарма, ақыры онсыз да қума ғой. Үшеуі жармада, ақыры қума бар ғой. Та бір салым атайық, одан кейін өз есепке тур болады екен, содан кейін көреміз. Мұхтархан жиып тастай бер. Махмұт ағамыз өзінің атыменен тастады, бәрекелді. Міне ардагер палуан, ел ағасы, міне Байтыбектей палуандардың атасы Махмұт ағамыз. Қамшы жоғалтқандар бар ма екен, айтыңызшы. Қамшы жоғалтқандар болса, келіп қамшыларыңызды алыңыздар міне. Қамшы жоғалтқандар болса, түсті ма көкпар жерге? Тас. Тоқта, тоқта, аталған жоқ, таста көкпарды. Аталған жоқ, таста көкпарды. Жинал, жинал, еңкейме, жинал. Еңкейме, жинал, еңкейме, жинал, еңкей! Еңкей! Ал енді алғаны есеп енді. Мәке келіңіз. Асауға не болды бүгін өзіне міне болды мәке. Міне құтты болсын. Асау асау деп айтып жатыр едім. Кейін асау емес пе деп қоямын. Құтты болсын әке. Көкпар көтер. Не болды? Тоқ. Мұхтархан бері қарай кел, бері қарай. Бізге ештеңе көрініп тұрған жоқ ояқтан. Айда, айда. Айда, айда, айда. Таста жерге енді. Таста. Түссін көкпар жерге. Түскен жоқ. Түсті көкпар. Еңкей! Еңкей түсті көкпар. Көкпар түсті. Көкпар түсті. Еңкей! Міне көкпар көтерілді. Көкпар көтерілді. Көкпар көтерілді. Жерге қалды көкпар қайтадан. Ұмтыл! Ұмтыл! Көкпар көтерілді. Міне Қанат палуан көтеріп жатыр. Қанат палуан көтеріп жатыр көкпарды. Қанат палуан көтеріп жатыр көкпарды. Қанат палуан бекем бол. Міне атты қой бер жібер, атты қой бер жібер, атты қой жібер. Жабыл Қанат палуанға. Дәутойға жарап жүрген палуан бұл. Дәутой кімнің аты? Махмұт ағамыздың, Махмұт ағамыздың атыменен. Бәке, аттың салымына келіңіздер. Апамыз, кел. Қайсы ат бұл? Найза. Махмұт ағамыздың Найза атты атыменен Жансерік палуан тастады. Ал міне, палуан тақымды өткізді екінші жағына. О, палуан бұл, дау палуан бұл, Қанат палуан. Сарман атамыздың немересі, Борықбай ағамыздың баласы, Шарбұлақтың дәуі бұл, ей, жабылыңдар. Шарбұлақтың дәуі бұл. Шарбұлаққа барып неше той басқардық. Сол жерлерде неше мәрте салым салған палуан бұл. Қайтуы бар, қайтуы. Қайтуы бар, қайтуы. Үлкен мына алдыңызда атқа атсаңыз. Ал, міне, Жансерік палуан ұстады ау деймін көкпарды. Алдыңғы қолдан Жансерік ұстады. Жансерік палуан алдыңғы қолдан ұстады, артқы қолдан ұстағанын аласың соны. А, Қанат палуан қайтып көтерді. Жоқ, Жансерік палуан көтерді. Жантөк палуан, ат жетектеме, ат жетектеме. Жантөк палуан басып көкпарды, Қанат қу арқасынан енді. Жетектеме, жетектеме, мынау жирен бақтағы бала. Е, мынау шылауды ұстаған бала. Е, мынау болмайды мынау. Не мынау, сен ат жетектеп отырсың? Сәкеннің баласы ғой. Жансерік палуанның тақымында кетті көкпар. Жансерік, қайтуы бар, жігіттер, қайтуы бар. Ұстасы ертең көкпарды. Е, ат жетектегеніңді ақырғы мәрте ескерту, кетіреміз. Қайтып әкеліп тастаймыз көкпарды, басқа баланың шылауынан біреу міреу ұстап тартатын болса. А, көкпар көтеріліп шықты. Көкпар көтеріліп шықты. Көкпар көтеріліп шықты ма? Ерхан палуанның тақымында көкпар. Баруындағы салым салынған ұқсайды. Міне, қайтуы көтеріліп келе жатыр. Қайтуы көтеріліп келе жатыр. А, біздің чемпионға тиді көкпар. Чемпионға тиді көкпар. Турала, турала, турала. Қайтар атты сөрді Ерхан палуан. Ерхан палуанның тақымында көкпар. Ерхан палуанның тақымында көкпар. А, турала, турала, таста, есеп, еңкеймеңіздер, жігіттер, еңкеймеңіздер. Мұхтарханның өзі келсін. Баруы 2000 теңге, баруын кім салды? Келуін, мына біздің чемпион атты атпенен Ерхан палуан тастады. Бәрекелді, Ерхан, бәрекелді, құтты болсын. Молодец. Рахмет, рахмет. Мұхтархан, көкпарды ал, Мұхтархан. Мұхтархан, көкпарды ал. Жансерік, сен салдың ба? Махмұт ағамыздың Найза атты атыменен баруын Жансерік палуан тастады. Мәке, келіп аттын салып алыңыздар. Мынау 96-лардан біреу сөйлейтін бар ма? Ел жұртқа, ағайынға рахмет деп. Мақұл, мына микрофон алып, бір тойға, жұртқа, ел жұртқа, мына тойға келіп шауып ағайынға бір рахметін айт. Ассалаумағалейкум, мына көпшілік, мына көкпар. Міне, жақсы тайды баптасаң, ат болары ақиқат. Үлкендерден бата алсаң, бақ қонары ақиқат деген міне шайырларымыз. Міне, 96-ның балдары, үлкен еліміздің ат мінген азаматтары, ел ағалары, батагөй қарияларының баршасының батасын алды. Міне, Жабыл палуанға, дәуге жабыл, дәуге, Шарбұлақтың дәуі бұл. 5000 теңге, 2,5 мың теңге барып аласыңдар. 2,5 мың теңгені келіп аласыңдар. О, қайрат қылыңыздар, қайрат қыл. Сарман атамыздың немересі, Борықбай ағамыздың баласы, Қанат палуанның тақымында кетті көкпар. Шарбұлақтың палуаны бұл, Шарбұлақтың дәуі. А, Қанат палуан бекем бол енді. Турала атты сөрден. 2,5 мың теңге. Қандай бөлінді? 1,5 қайтып бөлінді? Жаныс палуан, Атабаев Сапар бабамыздың немересі. Сейіткәрім ағамыздың баласы Ержаныс палуанға тиді. 97-лердің палуаны Ержаныс палуан, бекем бол. Ержаныс палуан, бекем бол. Абол салым салынса хабарлайды, мәренің үстіне барды көкпар. Төре палуанға тиді көкпар. Бері қарап айдап келіп ғой, болу, бару салынды ма, абол? Кімнің? Борықбай ағамыздың атыменен арғымасының баруын Қанат палуан тастапты, бәрекелді. 97 ә, Ержаныс палуан, Борықбай көкеміздің дәу тойға жарап жүрген, міне. Қарагер төбел атыменен, Қарагер төбел атыменен. Туралай бер, туралай бер, туралай бер, туралай, ұста енді жерден. Абайла, абайла, сыртта қалды ол. Сыртта қалды, сыртта қалды. Айналдырып әкеп саласың, айналдырып. Айналдырып әкеп саласың. А, мына түсіп қалды. Атын сал, бірге ғой, 2,5 мың теңге ғой. Айда, айда. Нәби, Нәби. Ей, кім? Ержан аттарымды жетектеп барды деп жауап жасап отыр ғой жұрттар. Мен ат жетектеді деп. Абон қарай, мына болдырмай қойса ат жетектегендердікін. Айналып келесің деп таба білмейсің ба? Жетектеген жоқ па? Ұста енді сиырды. Ұста енді сиырды. Мына шартақтың алдына әкеп тастайсыңдар, сыртқа түскендерің болмайды. Сабанға десең, сабанға. Ең болмағанда мына сабанға тастайсыңдар. Сабанның мына жағына ортаға түссе де болады мына шетке. Көкпар, көкпар ұста сиырды, ұста. Атаң болса да аяма дейді, атаң болса да аяма. Мұхтархан палуан келтіріп атсын. Мұхтархан палуан келтіріп атсын. Мұхтархан палуан келтіріп атыр көкпарды. Аркош палуанға тиді. Аркош асыр аяқты. Аркош асыр аяқты. Қайшылының палуаны Аркош палуанның тағымда. Ей, көкпар қалдау. Ұста сиырды, ұста, бетіне қарама. Бетіне қарама, не қыласың оның бетіне қарап? Көкпарды ұстап тарт. Нәби. Нәби де палуан. Жетектеме, жетектеме атты. Атты жетектеме. Күйдіресің, күйдіресің палуанның пейнетін. Нәби палуанның тақымында келе жатыр көкпар. Нәби палуанның тақымында келе жатыр көкпар. Отыр, отыр. Нәби палуан, жетектеме, жетектеме, Ержан, жетектеме. Нәби палуанның тақымында келе жатыр көкпар. Жетектеме, жетектеме. Абон басында бол, абон жақын барып қара ананы. Бір-біріне жетектеме, жетектеме деп жатып, біз ештеңе көрмей жатырмыз. Қара. Жетектесе тоқтатасың сол жерден. Ұста сол жерден, қарама бетіне қарамай тарт. Тарт, тарт. 96-лардың палуаны дейді. Сарайғырға тиді көкпар. Көкпар сарайғырға тиді. Жабыл сарайғырға, ұста тарт сол жерден. Ат жетектеме, ат жетектеме. Атаманға тиді көкпар, атаман. Атаманға тиді көкпар. Бір тойда ақырының алдын, ақырын ортасында бір салып бір тойды жеңген атаман бұл. Ап, палуан мына. Ап, атаман келеді, атаман, атаман, атаман. Салым есеп болды. Жоқ, алдыға түсті ғой болды. Ой, ол анаға түскен еді, таласылсаң анаға түскен ол. Мынау салым алдыға түсті. Болмайды, болмайды онда. Хан төренің салымы, о, мына шетке түсті ғой, көріп тұрмыз ғой. Не қылды айқайласып? Салым есеп болды. Бітті көкпар ағайындар, ей. Беріңдер атасын 88-дердің көкпарын. Қаш, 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 ат тұр. Атаман! Атаман атты ат келе міне. Аркош қандайсың, жағдай жақсы ма? Атаман атты ат келем. Ержан, абон тәте. Атаман атты ат келем. Бүгінгі тойдың ақырғы салымын Жұмағали палуан тастады. Жұмағали палуан. Бәрекелді, құтты болсын. Абон шақырмады сені. Ержан,